Астана Бәйтерек монументіне мүмкіндігі шектеулі жандар кедергісіз кіре алады. Мұнда қолжетімді орта жобасы бойынша аудиогид жасақталды. 8 тілде сөйлейтін құрылғы қажетті ақпаратты береді. Одан бөлек зағип жандарға арналған дыбыс жолы іске қосылды. Яғни көзі нашар көретін жандар дыбыс арқылы қозғалады. Сонымен қатар биылдан бастап есту қабілеті нашар адамдарды суда аудармашылар қарсы алады. Астана Бәйтерек бүгінде елорданың символы мен негізгі туристік нысанына айналды. Жыл сайын 500 000 адам аялы алақан композициясын көруге келеді. Енді мұнда мүмкіндігі шектеулі жандар да еркін кіре алатын болды. Бұл жоба негізінен көзі нашар көретін және зағип жандарға нысандарды, айналадағы нысандарды, Бәйтеректің ішіндегі нысандарды арнайылап, бейімдеп, сипаттап беруге арналған. Жобаның мақсаты осы болатын. Жоба барысында біз Бәйтеректің ішіндегі қолмен ұстап көруге болатын жәдігерлерді, композицияларды және Бәйтеректің айналасындағы нысандарды арнайы сөзбен сипаттау арқылы және тактильді экскурсиямен үйлестіре отырып, көзі нашар көретін жандарға бейімдей отырып, сипаттап беруге тырыстық.